Ертеңнен бастап Алматы халықаралық әуежайына ашық қосымшасы енгізіледі. Ендігі жерде әуежайға көк немесе жасыл түсті мәртебесі бар адамдар ғана кіре алады. Егер ұялы телефоныңызда ашық мобильді қосымшасы болмаса, жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы өтуге болады. Ашық жүйесі Алматы әуежайында 16 мамырдан бері тест түрінде жұмыс істеп келе жатыр. Осы уақыт аралығында 40-ка жуық адамнан қауіпті індеттің белгілері байқалған. Бұған дейін елорданың Нұрсұлтан Назарбаев атындағы халықаралық әуежайы осы жүйеге көшкен болатын. Ал Алматы әуежайында жолаушылардың кезек күтіп қалмас үшін қосымша есіктерді ашып, дәліздерді дайындап қойдық, дейді әуежай өкілдері. Қолында смартфоны жоқ адамдарға еш алаңдаудың реті жоқ. Олардың өздерімен бірге төлқұжаттары болса болды. Немесе жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы кіре алады. 18 жасқа дейінгі балалардан ашық қосымшасы талап етілмейді.